Сәлем достар, сіздермен қызықты шолу каналы. Бүгін сіздермен 2006 жылы жарық көрген 200 фунтов красоты медиалық корей фильміне қысқаша қызықты шолу жасайтын боламыз. Біздің басты кейіпкеріміз Канхана атты артық салмақтан қиналатын жас қыз. Альцгеймер ауруына шалдыққан әкесінің емханада қалып, емін жалғастыру үшін ол екі жұмыста жұмыс істеуге мәжбүр. Бірінші жұмыста ол ер адамдарға телефон арқылы мотивация беріп, оларға қолдау білдірсе, екінші жұмыста ол Эмми атты әншінің көлеңкесі ретінде ән айтуға мәжбүр. Себебі шын мәнісінде Эмми мүлде ән айта алмайтынын халықтан жасырған. Канхана дыбыс жазатын компанияның директоры Санжунға ессіз ғашық. Бірде Ханна ән айту барысында билеймін деп ағаш сахнаны байқаусызда сындырып алады. Бұл қылығы үшін Эмми оның ұқыпсыздығына ескерту айтады. Бірақ Санжунның барлық